Сәлем, достар, сіздермен бірге мен бүгін Супер Гачо және мен қасымда отырған досым. Сәлем, достар. О, қойшы. Ой, ой, аяғымды ұрдым енді. Қойшы. Аяғым сынған. Қойшы, маған кіресің ба? Айтпақшы, достар, анау читер менде әлі жүр, әлі. Ойнап айтам десе, ойнап айтам, әлі жүр. Сол мен читер, читер не істеп жүр деген видео салған болатынмын. Иә. Сосын, короче, енді мен екінші бөлім түсірейін деп отырмын. Маған кіріп кетейін деп тұрмын. Читер кірді ме екен? Досым, көрген жоқсың ба кіргенін? Жоқ. Мен өзім да өзі жүрмін, просто саған читер сияқты жүрмін ғой, типа читер. Бірақ саған андай специально саған андай пауза қоясың ғой. Ух ты! Мен сондай клиппак, сондай приложение жазып алғанмын, сол кезде мен андай көрмеймін, бірақ мына места жүрмін, бірақ мен өте алыстамын. Накоплый деген кім? Жаңағы читер ғой, иә? Иә. Покинул игру дейді, қызық, иә? Жайтын, достар, мынаған кірейін. Наконец-то бүгін драконға барып көреміз. Мә, мен кіріп кеттім ғой. Қазір, достар, мен вайфайымды қарап алайын, мынау кірейін деп жатыр. Иә ғой? Дико ғой менде. Әлі көрген жоқпын просто. Дико деген вайфай. Нота плей деп қойдым, то есть Нако плей. Неге? Сол. Сонда бағанадан бері читерсің ба? Бағанадан бері мен емес ол. А басқа ғой, иә? Иә. Мен кәдімгі приват туп тура сол ғой, иә? Мхм. Мен скин туп тура сол. Просто аты да сол, просто андай әдейі ғой, иә? Просто оған ештеңесін сендер алыспадың деп өзім саған алыс жақтан. Кете бер. Десе, біреу сені шақырып отыр ма? Шықпа. Ой! Ой! Ух! Ема, қойды екен мынау. Е? Е, боқтамасайшы. Осымен дракон өлтіреміз, достар. Өз қолыммен өлтірем. Сосын екінші порталға барам. Маған ұшатын не беріңдерші? Деген ба? Мен өйтемін мен. Летсплей бұл, достар, читеріктамаймын. Какой-то маған бір читер әртүрлі атпен троллинг жасап жүр. Өйткені, досым, есіңде ма? Иә. Маған Алмат 99, Алмаз 99 деген кірген. Иә, сол ғой. Оған дейін Алмаз. Ойбай, мынау ответный келді ма маған? Кім? А, анау. А, анау жарылды да, оғым ответный өзіме келді. Маған сөйтеді ғой, кристалларына жарып жатқан кезде маған да сөйтеді ғой, күнде Майнкрафтта. Ответный келді маған. Күнде бір айырып көрсетеді ғой. Дәл Қайырып тоқтамай қой отыршы. басында. Чық, чық, чық. Боқтап Жоқ. отырамын сосын үйдің ішінде сен жоқ кезде. Деп. Ей, блин, анау тимейді ғой. Че-то ананың қасына ТП жасайын ба? Ой, дракон келе жатыр. Ой, құрсын, қайда? Қайда анау? О, присоединился. Мен өлтіріп тастадым ма? Жоқ, өлтірген жоқ. Достар, менде лагать етіп тұр жаман. Эндермендер жүр. Кендер, атаковать етіңдер маған. Мен сендердің эндер перлдарыңды аламын деймін. Осы жақтан бір портал келіп, қайттым драконға баруға болады де. Ойнап айтам, ойнап айтам. Осы сенде, айтпақшы, эндер кристалл бар ма? Мынау не берсе ғой, иә? Анау не? Кім еді? Читер, читер. Иә. Мына мені драконды өлтірмей қайтпаймын, иә? Е? Бірақ қайтуға болады, иә, айтпақшы, иә? Или просто бағанағыдай портал істеуі мүмкін саған. Кім? Маған саған қайтадан келіп порталдың ішіне саған кетуі мүмкін. Неге, қалай? Саған мысалы ана серверіне кіреді, облачно кіріледі, сол порталға кіріп кеткен соң, иә? Иә. Сосын ол да сені тауып алады да, қайтадан портал істеуі кетіп қалады. Қайда портал істейді? Қайтадан қазір бір ба? Сен ана Сендер кәні қасыма? Ой, блин, мынау андайын шешіп жатыр. А, драконға жан беріп тұр ғой аналар. Ол саған да кіруі мүмкін. Сол кірсе ғой. А, кірді ғой деймін, походу. Я, кірді. Порталға кірсін. Порталға кірсе ғой, блин. Рахаттың, рахат өтеді. Ей, кетіңдерші, өлесіңдер ғой по-любому. Че маған зелье регенерация неше түрлі берсе ғой. Осылай атайын деп атасыздар ғой, достар, иә? Атайын деп атам ғой, иә, де, досым. Иә. Сол кезде ше, хотя жаңа ше, тағы кіріп көрдім ше. Иә? Иә. Бір рет өлтірдім, сосын ана читер андай энд кристалмен драконды восстановить етіп тастады да. Бірінші қайтып кеттім ғой. Сосын барып восстановить етті ше. Қалып қойды да, өлді да, шығып кетті ше. Сосын не ғой? Сосын, короче, мен не шақырады ше. Келсейші, төбелесек дейді. Жынды ма деймін. А, анау былай бұзу керек екен ғой. Мә, мен тупиктап жүрмін. Ана. А, мен өзім. Кім? Жоқ, аспаннан ба? О, сындырып жатыр. Рахат бол де. Жатып тастаса ғой сонда. А? Ойнайсың ба? Неге? Сол үшін ба? Достар, менде Майнкрафт тупиктап тұр. Эх, не істесек болады? Так, достар, енді видеомды аяқтайын. Мына енді Майнкрафт тупиктап тұрғаннан кейін істедім. Енді, достар, сау болыңыздар. Пока-пока.